Америкалық бой компаниясы бір мезетте 2500 қызметкерін жұмыстан босатты. Рейтер агенттігі осылай деп хабарлады. Қысқартуға Вашингтон, Орегон, Оңтүстік Каролина және Миссури штатындағы инженер, техник, кәсіподақ ұйымның мамандары іліккен. Тіпті кей бөлімшелерде 10 адамның жетеуі жұмыстан шығарылған. Әуе компаниясының мұндай шешімге келуіне қарызының тым көбейіп кетуі себеп болған. Басшылық 17 000 жұмыс орнын, яғни қызметкерлердің 10% қысқартуды жоспарлап отыр. Ал зардап шеккен мамандарға қаңтар айына дейін жалақы сақталатынын хабарлады.